Қырғызстанда жалпы республикалық тестілеудің тапсырмаларын суретке түсіріп, ғаламторда жария етті. Мұғалімдер бұл келеңсіз оқиғаға өз наразылығын білдіруде. Емтихан барысында қолға алынған қауіпсіздік шараларына қарамастан, оқушылар сыныпқа ұялы телефонмен кірудің амалын тапқан. Емтиханға келген пысықай бала жалпы республикалық тест тапсырмасының 7 бетін суретке түсіріп үлгерген. Ал оның сыныптасы бұл суреттерді әлеуметтік желілерде жария еткен. Осылайша достарына көмектеспек болыпты. Оқушылардың бұл әрекеті әлбетте тәртіп сақшыларының назарына ілікті. Заң бұзғандар дереу анықталып, тиісті шараларда қолданылды. Тесту нанесен урон. Тестілеу процесіне үлкен нұқсан келтірді. Енді сынақтың әділ өткізілуі күмән тудырады. Ал қауіпсіздік жүйесі сенімді емес деген пікір қалыптасып отыр. Қырғызстанның білім министрлігі тестілеу кезінде қауіпсіздік шаралары қатал болды деп ақталуда. Сынаққа кірген балалардың барлығы бақылаудан өткен. Ал емтихан барысын тәжірибелі мұғалімдер қадағалады. Алайда шенеуніктер жылдан жылға заманауи электронды құрылғылары бар оқушылармен күресу қиындап бара жатқандығын мойындауға мәжбүр. Есть в часах встроенные камеры, есть встроенные. Қазіргі таңда бейне камераларды сағаттың ішіне галстуктардың арасына тығып қоюға болады. Арнайы көзілдірікте ойлап табылған. Барлық тестілеу орталықтарының мамандары сынақ тапсырмаларын тек әкімшілік шаралар арқылы құпияда ұстау қиынға түсіп отырғанын айтады. Тәртіп бұзушылардың біреуі ұсталды. Ол енді оқуға түсудің орнына заң алдында жауап береді. Бұл бала жақсы оқығанына қарамастан, оның жазған емтиханының нәтижелері есепке алынбады. Ал екінші баланың тағдырын арнайы құрылған комиссия шешеді. Жауапты ведомство өкілдері осындай қатаң шаралар басқа оқушыларға ескерту болатынына сенімді. Дариға Ташинова, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Бішкек, Қырғызстан.